15 жастағы қызды алып қашты. Өтеу ретінде анасына берген 600 мың теңге жігітті қылмыстан құтқаралама? Әкесінің шағымы ескерлеме? 16 жасқа толмаған адаммен жыныстық қатынасқа түсуде қылмыс. Қыз алып қашу дәстүрі қылмысқа айналып кеткен жоқ па? Қызға мәжбүрлеп үйленгендердің жазасы қандай? Анасы 15 жастағы оқушы қызын 600 мың теңгеге сатып жіберген. Ақпарат кеңістігінде тараған бұл ақпарат жұрттың жағасын ұстатты. Түркістандық жігіт жас өспірімді жетісайға алып қашып, оның өтеуінің орнына ақша берген. Яғни оны әлеуметтік желден көрген әкесі бірден полицияға арызданыпты. Сұмдық жағдай. Әкесінің айтуынша, олар жеткіншектің анасымен ажырасып кеткен. Кәмелетке толмаған перзенті үшін алимент төлейді екен. Қызым шешім қабылдайтын жаста емес, оны мәжбүрлікпен алып кетті деп отыр. Жыныстық қатынасқа түсті деп шағымданып жүр екен. Қазір тергеу тексеру басталды. Қызды еркінен тыс күштеп әкету, тағдырмен ойнау неге азаймай тұр? Міне осындай сауал. Себеп неде? Заңның осалдығы қандай? Қыз алып қашу салтын бүркемелеп қыз қоқын бұзатындардың жазасы қандай болады? Бүгін осы тақырыпты сөз етеміз. Қайырлы күн. Эфирде айтарым бар. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бағдарлама тізгінде мен Талғат Қалжан және әріптесім Луна Бекбосын. Сонымен қатар біз тікелей эфирдеміз. Аталмыш тақырыпқа қатысты сауал, оқиғаларыңыз немесе ұсыныстарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірлер арқылы бізбен байланыс орнатуға болады. Тірі адамды тауарға айналдырып жүргендер туралы айтарымыз бар деп келіп отырған студия қонақтарымен танысып алсақ. Әлібек Оразалы, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаменті басқарма бастығының орынбасары. Және Бақытбол Берімбайұлы қоғам белсендісі де осында. Ассаламу алейкум. Ақмарал Палмаханова адвокат та арнайы келді. Айша Құрманғалиді де шақырттық. Журналист ханым, қош келдіңіз. Сонымен қатар Бауыржан Мырза Шымкент қаласынан бізге скайп арқылы байланыс орнатуы қажет алдағы минуттарда. Ол осы 15 жасар қыздың әкесі. 15 жастағы қыздың тағдыры ешкімді бейжай қалдырмады. Құқық қорғау органдары не дейді? Бота Базарбай сюжет әзірледі, сәлден соң көреміз. Ал дәл қазір жаңа әріптесім айтып кеткендей, Бауыржан Мырза туған әкесі де бізбен байланысқа шығатын болады. Жалпы бұл тақырып қызды алып қашу. Бұрыннан келе жатқан дәстүр бұлай бір қырынан қарағанда. Бірақ жиелеп барып, қазірдің өзінде кәмелетке толмаған қыздарды алып кетіп, ақшасын төлеп, саудаға айналдырып жіберген осындай жандардың қатары көбейіп жатқандығы не себеп? Заңның осалдығы ма? Құқық қорғау органдарының жұмыс істемегендігі ма? Қазір біз осы дәстүрдің төңірегіне оралайықшы. Осы кезде, Лунара, әңгімені менің ойымша Әлібек Мырзадан және де адвокаттан Ақмарал ханыммен бастасақ, сұрақ алғашқы мынадай болсын. Жалпы кәмелет жасқа толмаған қызды екі жақтың келісімі болсын, қаншама адамның келісімі болсын, жалпы алып кетіп жыныстық қатынасқа түсіру ол қылмыс боп саналады ғой? Жоқ әлде анасы немесе әкесі келісімін берсе бұл іс қаншалықты заңды? Кәмелетке толмаған баланы тұрмысқа шығуға мәжбүрлеу. Еліміздегі қылмыстық заңнамаға сәйкес, яғни қылмыстық кодексінің 122-ші бабында егерде 16 жасқа толмаған жасөспірімдер жыныстық қатынасқа түскен жағдайда, онда ол жауапкершілікке түседі. Бұл жерде екі тараптың татуласына жатпайды. Яғни келісімге қарамайды, заң оны ескермейді. Келісім болса да оған қарамастан міндет түрде заң бойынша жазаға тартылады. Қаралып жазаға тартылады. Қандай жаза? Қандай бап бойынша? 122-ші бап 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Яғни кәмелетке толмаған балаға зорлық-зомбылық әрекеті, иә? Егер де бұл жерде жаңағы кәмелет жасына толмағандарға өгей әкесі немесе оқытушысы тағы да бір тәрбиешісі осындай жағдайға барып жатса, онда ол 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Осы бап бойынша. Ақмарал ханым, сіздің жалпы адвокаттық тәжірибеңізде мұндай жағдайлар қаншалықты жиі тіркеледі? Енді жалпы бұндай жағдайлармен маған құқықтық көмек көрсету жөнінде келетін азаматтар бар. Көбінесе осы жуырда бір осындай жағдай орын алды. Енді оның жағынан оңтүстік өңірде болған. Дәл осы тектес қыздың үсті-үсті жоғалып кетуіне байланысты ата-анасы шағым келтіреді. Яғни кәмелетке толған қыз, жасқа толған қыз. Қаншада жасы? 22 жасар. 22 жасар. Осы бойынша артынан ар шағым түсіргеннен кейін, шамамен бір күннен кейін артынан қуғыншылар келіп өзіне
екі жастың некеге тұрғандығы жөнінде куәлігін өздеріне көрсетеді. Бірақ осы күйде, сол күйінен қыздың өзін көрген емес, ата-анасы. Яғни алып қашып кеткен тараптың туысқандары ғана келіп куәлігін көрсетіп кетеді, бірақ ата-анасы қыздың өзімен тілдесіп жүздесіп ма? Байланысқа, тірі амандығынан да бейхабар, е? Бейхабар. Сол бойынша енді бұл кісілер оған қанағаттанбай, қыздың нақты өзінің еркімен барғандығын, не еріксіз барғандығын білу үшін, анықтау үшін өстіп қылмыстық қудалау органдарына шағым келтірілген. Бірақ дегенмен де неке куәлігін барлық жерге ұсынғанына байланысты ешқандай жаңағы жауапкершілікке тартылмаған. Бірақ қазіргі таңда өздеріңізге белгілі, некеге тұрудың өзіне де бір ай бұрын өтініш беру керек. Бірден қайдан некеге тұру туралы куәлік пайда болды? Куәлігі сол алып қашқан күні пайда болған, сол күні тіркелген. Енді бұл жерде көптеген күмән тудыртатын деректер бар негізі. Бұл әңгімеге әлі де оралайық, я? Қазір біз айтып бастаған, біздегі ақпарат бойынша әріптестеріміз дайындаған сюжетті көріп алайық жаңағы 15 жасар қыздың әкесі де байланысқа шығады. Бұл екі бөлек оқиға, сондықтан дәл қазіргі сюжетімізді 15 жастағы қызды алып қашу жөніндегі ата-анасының бір-біріне уәжі туралы естіп, хабардар болайық. Я, біз бағдарлама басында айтып өткен 15 жасар қызға қатысты әріптесіміз Ақбота Базарбай дайындаған сюжетті қазір көреміз. Ал Ақмарал ханым айтып жатқан қыздың оқиғасы мүлдем басқа, оны санаулы минуттардан соң жалғастырамыз. Экраннан алыс кетпеңіз. Түркістан облысында 600 мың теңге қалың мал үшін 15 жастағы қызым ұзатылды деген Бауыржан Мәсімов тұңғышының жастай тұрмысқа шығуына анасын кінәлайды. Айтуынша бұрынға елі қызын ақшаға қызыққандықтан ұзатқан, бірақ бұл туралы маған тіс жарып айтпады. Әлеуметтік желіде қызымның орамал таққан суреттерін көріп, есімнен танып қала жаздадым дейді. Алайда ажырасқалы бері 10 жылдай алимент төлеместен хабарсыз кетті деген әкенің әрекетін бұрынғы әйелі де, тіпті туған қызы да жалған жанашырлық деп есептейді. Олар шағым берген ер азаматтан көрмеген қорлығымыз жоқ деп мәлімдеді. Ал ер адам әйелімнен ажырассам да қызымның бар жағдайын жасадым. Баспанамды беріп, 50-100 мыңдап қаржылай көмектесіп тұрдым дейді. Ол аздай 500 мың теңге көлемінде ақшаны несиеге де рәсімдеп бердім деп отыр. Ал анасының қызымды шұғыл ұзатуының арғы жағында дәл осы ақшаға құнығушылық жатыр деп ашуланды. Қызымды банк алып отырды ғой. Ол ертен, мен білмеймін боларының арасында қандай, неге бұл срочный күйеуге бер жібердім, мен түсінбей қалдым. Мен жаман болайын, жақсы болайын, әкесімін ғой. Әйел адамның басы істейтін болса, хабарлап айту керек еді ғой. Осындай, осындай. Мен сеніп бердім ғой, өгей шеше де сатпайды ғой өзінің қызын. Қызының анасы бұрынғы жолдасының бұл айтқандарымен келіспейді. Онсыз да алимент төлеп жарытпаған соң ақша сұрауды да тоқтаттым деп отыр. Керісінше құнды заттарын ұрлап істі болған азаматқа сотта кешірім де бергенін айтады. Келіншектің айтуынша кезінде әкесі қызын өзіне айтпастан интернатқа өткізіп жіберген. Әрі қызы ерікті түрде тұрмыс құрамын деген соң сүйген жігітіне қосылуына қарсы болмағанын айтты. Ажырасқалы бері қызына көйлек әпермеген әкенің кенет жанашыр бола қалғаны өтірік қызын сатты дегені жала дейді. Ой-бой, андай мен қызымды сататын болсам неге 15 жасар қызыма 2 миллион сұрамаймын? Неге 600 мың теңге? Құдалар барын берді. Біздің бар жағдайымыз осы деп, екеуі бір-бірін жақсы көреді деп сөйтіп не алды. Менен мен заң білмегеннен кейін 15 жасар қыз тұрмысқа шығуға болмайтынын білмеппін. Сол менің қателігім болып тұрды. Дегенмен қазір полиция қылмыстық кодекстің 122-ші бабы, яғни 16 жасқа толмаған адам мен жыныстық қатынасқа түсу дерегімен қылмыстық іс тіркеп, тергеу жүргізіп жатыр. Ал қыздың әкесі көрсеткен өзге деректер анықталмаған. Полицейлер іс-шаралар кешенін жүргізді, алайда қызды ұрлау мен мәжбүрлеп ұстау фактілер расталмады. Оқиғаның қатысушылары қыз бен жігіт бір-бірін ұзақ уақыттан бері танитыны және бірге өмір сүруді жоспарлағаны анықталды. Істі Жетісай полиция бөлімі тергеп жатқанымен департамент басшылығы оны бақылауға алған. Ажырасқан қыз қазір анасымен бірге Шымкент қаласында пәтер жалдап тұрады. 10 жылдай хабарсыз кеткен әкесінің көмегіне қызы да бұрынғы әйелі де мұқтаж емес біз деп отыр. Иә, сюжетті көрдіңіздер. Қыздың анасы 15 жасқа толмаған бойжеткенді тұрмысқа беруге болмайтынын білген жоқпын дейді. Осы жерде Айша ханым, сіздің пікіріңізді естейікші. Жалпы қаншалықты ана өзінің қызын кәмелетке толмаған кезінде тұрмысқа шығуға болмайтынын білмейді дегенге сенуге
Жалпы, сенесіз бе, мен сюжетін көрдіңіз ғой, анасы айтып отыр. Әр түрлі деңгейдегі адамдар бар ғой, мүмкін білмеуі де мүмкін. Шынынан жасы қыз алып қашу деген, жалпы ерте тұрмысқа шығу дегеннің өзі сол заңды білмеудің салдарынан болып жатыр ғой, сол құқықтық сауаттылықтың кемшіндігінен орын алып жатады көбіне. Шынымен де негізі үйлену оңай, үй болу қиын дейді қазақ. Жалпы бұл жауапсыздық деп ойлаймын өзім. Жақсы, енді заң жүзінен заңды білмеді дейік десе де ана жүрегі қиып бере ала ма? Енді әртүрлі аналар бар. Әртүрлі жағдай болады. Әртүрлі жағдайлар бар. Дәстүрге де ораламыз. Мүмкін ол жердегі жағдайды біз білмейтін шығармыз. Қазір ерте жүктілік деген өте көп. Мысалы, сондай жағдайға ұшырап қалуы да мүмкін ғой. Соның алдын алу үшін, сондай қиын жағдайға түспес үшін, осындай өзара келісімге келіп, сондай шешім қабылдаған болар. Әртүрлі жағдайлар орын алып жатыр. Қазір негізінде көбіне осы алып қашу, осы жағдайларға себеп болатындар, осы қыз балалардың ерте жүктілігі себеп болып жатады дейді. Бақытбол мырзаға да сұрағымыз дайын. Қазір бірінші заң тұрғысынан сұрайықшы. Енді жаңағы сюжетті де көрдіңіз, ақпаратты да естідіңіз. Жалпы шешесі жігітімен таныс екен. Енді күйеу баласымен, иә? Қазіргі күйеу баласымен. Бұл сыбайластық өзара келісім болып есептелмей ме заң тұрғысында? Не дейді? Өйткені кәмелетке толмаған 15 жастағы қызды өздері келісіп, содан кейін ғана қызды сатып тұр ғой, былайша қарапайым сөзбен айтқанда. Жауапқа тартыла ма сол кезде анасы? Жоқ, бұл жерде шешесі жасөспірім қыздың заңды өкілі, заңды жауапкершілігі бар адам. Бұл жерде енді ол сыбайлас жаңағы қылмыстық топ деп есептелмейді. Өйткені ол жаңағы анасы оның заңды өкілі. Сондықтан да бұл жерде кез келген атана өзінің баласына жауапкершілікті. Ал әкесінің арызы ше? Арызы, иә. Арызы ескерілді. Ол да шешесі сияқты өзінің баласына өзінің жаңа құқықтарын талап ете алады. Яғни қазір әкесі анасына арыз жазып жатыр ғой, қызын сатып жіберді деген айыппен. Бұл жерде әкесінің арызы жігітке де жазылып жатыр. Жалпы әкесінің арызы қаншалықты ескеріледі? Әкесінің арызы бұл жерде қылмыстық жауапкершілік тек қана 16 жасқа дейінгі жаңағы жыныстық қатынасқа түсу фактісі бойынша ғана. Яғни жігітке қарай. Иә, видеороликте де көрсетілді ғой, бейнероликте жаңағы Түркістан облысының полиция департаменті қылмыстық істің, яғни қылмыстық кодекстің 122-ші бабы бойынша қозғалғанын көрсетіп отыр. Иә, жаңа айтып өттіңіз. Біз ешкімді айыптап жатқан жоқпыз. Қоғамдағы осы әлеуметтік желідегі тараған видеоны көрген көрермендердің сауалдарын жолдап жатырмыз. Сондықтан соны ұғып алайық, барынша ақпаратты беруге тырысайық. Ақмарал ханым, енді заңгер ретінде айтыңызшы, қазір үш тарап қойды. Анасы, иә, біз іс қозғалып жатқан жерде ешкімді күдікті де, айыпты деп айыптай алмаймыз. Қазір бізге бір сипаттама беріңізші. Осындай жағдайға тап болып жатқан отбасылар өте көп. Қызды алып қашу, ұрлап алып кету, өзіңіз айттыңыз, кәмелетке толмаған түгілі 22-20 жастан асқан қыздарды да алып қашып жатыр. Шетелге де асып алып кетеді екен. Сол жағдайда біз қоғамда не өзгерте аламыз? Қайсысы жауап беру керек? Заң алдында сонда ешкім қорқпай тұр ма? Заңды күшейту керек пе? Бәлкім қатаң жаза қолдану керек пе? Дұрыс, иә, түсіндім сұрағыңызды. Жалпы былай айтқанда негізі бұл ежелгі дәстүрден келатқан қалыптасқан жағдай ғой, қыз ұрлау. Бірақ дегенмен де қазіргі таңда бұл деректер адам ұрлау фактісімен тіркеледі. Негізі егер еріксіз, оның еркінсіз ұрлап кеткен жағдайда бұл адам ұрлау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалу керек. Онда егер қызды тапқан уақытта қыз өз еркімен барған емеспін десе, сол негіздермен қылмыстық бұзушылық анықталады. Ал бұл жердегі айтылып отырған мәселе қазіргі таңдағы 122-ші бап деген ол мүлдем бөлек. Бұл зорлау туралы, иә? Жоқ, зорлау емес. Бұл жыныстық қатынаста болу. 16 жасар кәмелетке толмаған қызбен мәжбүрлеу де емес, ерікті түрде болса да ол жерде 16 жасқа келген азаматтарға, яғни 18-ге толмаған, онда бұл жыныстық қатынасқа түсудің өзі қылмыстық құқықбұзушылық болып саналады. Ал алып қашу, яғни ол адам ұрлау фактісі бойынша ғана қозғалады. Екеуінің екі түрлі жағдайлары болады. Сондықтан бұл жерде жалпылама әртүрлі бағытта болады. Нақтысы жаға келтірілген арыздағы көрсетілген мәнжайларға байланысты. Яғни Әлбек мырза айтпақшы, жаңа түркістандық жігітке екі айып тағылуы мүмкін. Біріншісі адам ұрлауы фактісі бойынша, және зорлау туралы, иә? Қазіргі таңда біздің білуімізше тек қана бір баппен қылмыстық іс қозғалды. Енді осы қылмыстық іс
аясында екі жақтың айтылуы бойынша тергелу барысында мән-жай анықталатын болады. Оны анықтадық. Енді Айша ханым, сізге оралайық. Мына бір сұрақ. Барлығымыз, Бақытбол мырза, өзіңізді араласып отырсаңыз болады. Өйткені қоғам белсенділерсіздер, талай әңгімен айтып жүрсіздер. Бұрынғы біздің тал бесіктен беріп жатқан тәрбиенді насихаттап жаңғыртып жүрген жандардың бірісіз. Қыз алып қашу салты бар, оны білеміз. Бірақ былай елестет көрейікші, жаңағы 15 жасар қызға қатысты әңгіме. Барлығымыз ол қыз тәрбиелеп отырмыз. Сонда жаңағы жігіт жақтың ата-анасы кәмелетке туыстары, кәмелетке толмаған қызды алып келіп жатырм. Я, ұрлап алып қаштым, жасы бірақ 15-те деген әңгімен естігеннен кейін, біз әлі кәмелетке толмаған жас өспірімді қалайша келін қыламыз деген бір ауыз айта алмады ма сонда? Енді дәстүрдің озығы да бар, тозығы да бар дейді ғой. Енді бұл қазақтың 15-тегі отау иесі деген баяғы заман емес қазір. 13-тегі отау иесі деп айтқан қазақ бұрын. Бірақ қазіргі біздің мемлекет бар, заң бар, қазіргі қазақ қоғамында қалыптасқан жағдай бар. 18 жасқа толу керек бірінші қыз. Екінші, ол қыз мысалы университет па, мектебін оқу керек, бітіру керек деген сияқты. Бала болсын, содан кейін барып, өз бақ батасы мен, ақсар басын сойып, кәдігі де үйінен ұзатады ғой қызды енді қазіргі қоғамда. Ал енді анандай кісінің шешесі қызын 15-те қызы біліп тұрып, 15-те қызын енді ұзатып жүру, мен миға сыймайды. Жалпы ол тәрбиедегі бір олқылық. Тәрбиедегі олқылық деп айтуға болады, өте қиын жағдай енді. Онда ата-анаға не дейсіз осы жағдайда? Осындай жағдайлар жиілеп барады. Осындай жағдайда енді барынша ойлану керек деп ойлаймын. Жалпы үй болу оңай, үйлену қиын деуге енді айтып жатырмыз ғой. Оның ішінде ол жас балалар болатын болса, оң солын танымаған әлі. Бұл жерде енді ата-аналар дұрыс бағыт беру керек болатын. Бірден оларды қолдап, осылай алып кел деп айтқаннан гөрі, оларға дұрыс бағыт беріп, алдағы өмірлерің әрі алда, бір-бірлеріңді таныңдар, біліңдер деген сияқты. Жалпы үй болудың оңай еместігін айтып түсіндіру керек қой. Бірден оған алып кел деп айтқаннан гөрі. Айтып тәрбие беріп жатқан отбасылар да аз емес. Келінге бақ келді деудің өзі ақымақтыққа жатады. Енді мен онда бір мысал келтірейін. Дұрыс емес қой, екі жақта да кәмелет жасқа толмаған қалай келіп отырсыз сен? Оны түсініп отырса да, міне қараңызшы, Бақытбол мырза, Айша ханым, бір таныстарымыз бар. Баласына дұрыс тәрбие беріп отыр. Отбасының үстінде, дастархан басында, отбасының ішінде айтылып жатқан әңгіме, сен бірінші аяқтан жұмыс істе, пәтер алып ал, содан кейін келін сүресің. Өйткені сен өзіңнің шаңырағыңа жауаптысың. Бірақ екеуі бір-бірін сүйіп, 16-15 жасар екі жасөспірім ғой енді. Бойжеткенмен жаңа жігіт бас қосады. Ата-анасы қарсы екі жақтан. Куа болғанбыз. Куа болды, иә? Ондай жағдайлар көп. Екі жас үйленді осы белгілі танымал отбасында екі өзі. Сонда қалай, мына жақта заң бір жағында болып тұр. Дәстүр бір жағында. Иә, ақырын ғана үйленіп алды. Екеуін бір-бірінсіз тұра алмайтын болды. Біреу Алматыда, біреу Астанада. Қайта-қайта жаңағы сағынып, бір-бірін көрмесе тұра алмайтындай жағдайға жеткен соң, екеуін ақырын үйлендіріп, 18-ге келген кезде некесін қиып, тойын кәдімгідей жария етіп жасаған осындай жағдайға біз өзіміз куә болдық. Онда енді сезімнің кейде факторы ойнайтын жағдайлар болады енді. Ол сезім сезімді енді кішкене ақылға жеңдірге болады, оның айналасында үлкендер бар. Сол үлкендер мысалы кішкене оларға оқу керек екенін, семья болудың жалпы үлкен жауапкершілік екенін, оның ертеңгі өздерінің алдағы тағдырын жөнінде кішкене кеңес беріп сабақтан түсіруге болады ғой. Негізі бұл жалғыз қыз ұрлау ғана емес қой, бұл жалпы бір қыздың тағдыры емес, бұл мың қыздың тағдыры деп айтуға болады. Өйткені талай қыздарды мысалы сүйреспей алып кетеді, ұрлап кетеді. Мысалы аппаратта білмей танымайтын жерге барады, ол ертең не болады белгісіз тағдыр. Көніп қалады да қыздар. Көніп қалып қойған жағдайда жақсы болып кетсе жақсы, ертең ана қызбен екеу жағдай дұрыс болмаса ертең не болады мысалы? Ана өмірі өксіп кетеді ғой, өмірі қор болып келеді де. Сондықтан не басы екі жақ бірін бірі танып біліп, қазір қоғам сондай заман ғой, әлеуметтік желі бар, екі жақ бар деген сияқты, бірін бірі танып біліп, асықпай бірін бірі кәдімгі қазақ салт жора мен жоралғы мен үйленген дұрыс қой. Негізі былай ғой, айтыңызшы, ондайға жол бермеу керек, заңда жол бермеу керек, ата-аналар да жол бермеу керек мұндай ақымақтыққа. Жақсы, енді жалпы былай ғой, қазір бір-бірімен бірнеше жыл танысып білісіп жүрген отбасылардың өзінің аяққа тұрып бірден жаңағы қалыптасып кетуі өте қиын да. Ал оның сыртында жаңағы алып қашып кетіп отбасын құру деген, бұл енді шыны керек жауапсыздық.
жалпы адам бір-бірін әбден біліп, жете біліп, танысып, барып, үйленіп, отбасын құру керек. Өзі отбасына деген, ол бастан дұрыс құндылық ретінде қалыптасып, оған деген жауапкершілік бала кезінен сіңіреді. Осы әңгімен аяқтау үшін соңғы сұрақты қояйын, Шәлбек мырзаға. Айтып тұрмын ғой, екі жақтың анасы, ата-анасы қарсы болды, бірақ күйім сүйдім болды, тұра алмаймын дегеннен кейін екі жасқа жақсы батамызды бердік деп келісті. Шаңыраққа түсірді, екі тарапта қарсы емес. Заң не дейді бұл жерде? Қалай жауапқа тартасыз? Егер де жаңағы бап өз күшінде болады. Егер де кәмелет жасына толмаған екі бала, жасөспірім жыныстық қатынасқа түссе, онда шағым болған кезде міндетті түрде жауапқа тартылады. Тек шағым енді қараңыз, тағы да бір айтасыз. Шағым болмаса, іс қозғалмайды. Бір шағым болмаса ше. Бір енді шағым болмаған кезде кейбір кезде біз білмейді, құқық қорғау органдары олдай фактілердің болып жатқанын да білмейді ғой. Қазір енді мынандай жағдай. Сіздер жаңа айтып отырсыздар, ата-ана жауапкершілік болу керек. Ата-ана өз міндетіне алып түсіндіріп отыру керек. Ел болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады. Мысалы, қазіргі жастар әлеуметтік желілерде танысады. Қыздар, жасөспірім қыздар өздерінің жастарын үлкен қылып көрсетеді әлеуметтік желілерде. Жігіттер олармен танысқан кезде олардың кәмелет жасына толмаған білмей қалады. Солай ол ата-анасына жігіт, ол қыздың өзімен қатар екенін айтып түсіндіреді. Ал қыздан сұраған кезде қыз айтады, мен егер де жасөспірім екенімді білсе, ол қыз жігіт маған қарамай қоятын еді деп, ол қыз өзінің жасын жасыруға келіп отырады. Көрдіңіз бе, ел болғаннан кейін әр жағдай болып тұрады. Қыздардың өзіне енді бұл мүмкін дейсіз. Тәрбиедегі олқылықтың салдары болып отыр ғой. Әрбір фактіні біз жіті тексеріп, тергеп, осындай шешім қабылданып жатады. Әлбек мырза, бағана бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, әлеуметтік желі арқылы танысады деп. Қазір сонымен қатар әлеуметтік желіде қыздарды алып қашып жатқан видеоларды көрсеңіз, кәдімгідей қорқасыз. Неге бізде осы қыз алып қашу біздің салтымызда болған деген сылтаумен қазір қыздарды тірі товарға айналдырды? Жағдайы көбейіп кетті. Енді мен әрине дұрыс емес. Біз құқықтық мемлекетте өмір сүргеннен кейін барлығымыз азаматтар заңды сыйлау керек. Сонымен қатар әр адамның өзінің жеке бостандығын сыйлауымыз керек. Оған жол бермейді, егер де бұзылып жатса. Алайда мынандай жағдайлар болады өмірде. Тағы да айтып кетейін. Қыз бен жігіт бір-бірімен жүреді, татуласады, үйлену күндерін белгілейді. Бірақ қыздың ата-анасы айтуы мүмкін. Сендер тойды қоя тұрыңдар, жазға дейін уақыт бар. Сен оқуыңды, сессияңды бітір деген сияқты. Жігіттің тарап оған көнбейді. Қыздың ата-анасының ойын елемей, қызды қызға айтпай жолда алып қашып кетіп жатады. А бірақ екеуі де бір-бірін жақсы таниды, жүріп жүр, ертелі кеш үйленетінін біледі. Бірақ олар уақытты тездетіп, жаңағыда алып кету жағдайлары орын алып жатады. Жақсы, бізде желіде Айша ханым бір көрермен бар екен, тілдесіп үлгерсек. Алло, қайырлы күн, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Алматыдан хабарласып тұрмын. Жаңа сіздің телеарнаңызды қарап таңғалып отырмын. Заңгерлер отыр, мен отыр. 15-те күйеуге шығуға болмайды деген заң бар ма? Заң бар. Түкіруге болмайды деген заң бар ма? Бар. Жаман сөз айтуға болмайды деген заң шықты ма? Шықты. Соған бәріне бағынбасақ, ол не, вообще не айтып отырсыздар, олар жауапкершілікке тарту керек әке-шешелерін. Е, ана жігітті де, білмедім деген, ол өтірік сөз. Просто сот тетке шығып қалып, содан біліп қалды полициялар. А если полиция бұрыннан білсе, олар жауапкершілікке тартатын еді. Бұл жерде полицияның анаға шағым жасамаған ғой, мына екі заңгерді білмеймін ғой. Салт дәстүр бір нәрсе не айтып отыр? Адамдар жаңылтып. Заң болғасын жерде заңға бағыну керек. Заңға бағынған баяғыда момышұлы да айтқан. Құл болмайды. Иә, рахмет. Хабарласқаныңызға рахмет. Жақсы. Рахмет. Негізі орынды пікір. Бұл видеоны жалпы көргеннен кейін, бұл видео тек алғашқысы емес, одан да бетер жағдайларды көрдік, иә, әлеуметтік желіде бармыз. Неше түрлі алқашу видеоларын көргеннен кейін шошып кетесің, иә, жаға ұстап. Тықпала бір жабайылық сияқты, жылап, осы жердегі әжелерге де отбасының барлығы жиналады, орамалын тағады, кейбірі жаңа Бақтыбол мырза айтпақшы, ұят болады, кері қайтып барсам дегеннен қалып қояды, бірақ үй болып тұрып кетсе жақсы ғой, бір-біріне сезімі болып, бір жағдай болса. Енді жаңағы Ақмарал ханым, сіз бастаған әңгімені жалғастырайықшы. Өкінішке қарай бізде бір видео дайын болған еді, осы жағдайға байланысты қыздың бір ғана үндеуі болған екен. Видео үндеуі жаңағы алып қашқан жақ әдей ата-анасы үшін сабырлыққа шақыруға арнайы видеосын дайындаған еді. Бірақ эфирге келісімін бергенмен көрсетуге, бізге көрсетуге ешқандай рұқсат жоқ, өйткені
іс қозғалып жатыр, туған туыстар рұқсат бермей жатыр, оның үстінде өзіңіз жақсы білесіз, қорғауыңыздағы адам рұқсат берілмегесін жерде біз көрсетпейміз. Дегенмен жаңағы видео үндеуді жазған екен. Білуімізше, видео үндеуде ата-анасына барлығы жақсы деп айтып жатыр да, бірақ шын жүректен емес. Өзіңіз айтыңызшы. Жалпы бұл жерде енді бізде сондай сын көзбен қарадық аталған бейне жазбаға қатысты. Ол жөнінде де мысалға әртүрлі ата-анасы болғаннан кейін әртүрлі уайымдар өздеріне жаңа белгілі ғой енді. Адамды танып білмегеннен кейін бұрын соңды ол қыздың мысалға сол ата-анасының көзінше ол жігітпен танысып білісіп жүрген жоқ. Соның өзі күмән тудыртқаннан кейін осындай яғни шағымдануға мәжбүр болған. Дегенмен де көп жерде жаңағы заң бірінші ретте болады. Яғни екеуінің заңды некеде тұрғандары нақты барлық жерде дәлелдемелерде ұсынылып, яғни екі тараптың бір-бірімен келісіммен болғандығын нақтылайтын болғандықтан еш жерде оған осы бойынша, осы факті бойынша іс қозғаудан бас тартылған. Барлық құзырлы органдарда. Қояйын, Ақмарал ханым. Жаңа сіз біз көрсете алмасақ та сіз білесіз. Видео үндеу бар. Қызының үйінен жаңағы жігітінің қасында отырып, ата-анасына жолдап жатқаны, мама-папа бәрі жақсы, уайымдамаңыздар, мен осындамын, бақыттымын деген. Бірақ шын жүректен емес, қорқып, үрейленіп отырғаны көрінеді. Біз қазір көрсете алмай тұрмыз бұл видеоны. Сіз білесіз ғой. Солай ма? Негізі я айтып отырмын ғой, сол бейнежазбаға қатысты ата-анасы яғни менде көргеннен кейін бізде сондай сын көзбен қарадық. Жалпы бұл жерде егер өз еркімен болса не себептен енді жақсы кәмелетке толған қыз дерлік екеуі бас қосты, тұрмыс құрды дегенмен де ата-анасының батасын алуға міндетті ғой әрбір жастар. Сондықтан сол жөнінде бұларда осындай сұрақ туындады да не себептен біз осы күнге дейін өз қызымыздың жүзін көре алмаймыз деген. Егер ол да қорқатын болса ата-анасы қарсы болыпты деген сияқты. Немесе жаңағы жігіттің алған туысқандары мысалға қорқатын болса, не себепті бұл қазіргі таңда осындай қылмыстық қудалау органына да шағымданған кезде оларды сол екі жас жұбайларды алып келіп алдына көрсетуге мүмкіндік болмады деген сұрақ туындады да оларды да. Сонымен қатар әр қарай шағымдануға біз мәжбүр болдық. Онда ішкі істер министрлігіне дейін шағым келтірдік, бірақ барлығы да сол нәтижесіз қалдырылды. Нәтижесі екенін қазір анықтайық. Бізге жаңа ғана қосылған көрермендерге түсінікті болу үшін жаңа қыз туралы ақпаратты беріп өтейікші. Бұл қыз жалпы Қызылорда облысының тұрғыны, полиция қызметкерлері соңғы рет телефоны Шиелі ауданының тұсында, яғни Түркістан жаққа кетіп бара жатқан жолда қосылу болғанын анықтаған. Бірақ содан кейін көрмеді ешкім және қай жерде екенін ешкім айта алмайды. Ертесіне екі бөгде адам келіп, оның Тараздың жігітіне тұрмысқа шыққан жаңа сіз айтып отырған куәлігі бар екен. Жалпы мәліметтерді айтпасаңыз, негізі себебі айтылып отыр ғой. Бұл азаматшаның өзінің бұрын соңды бұндай жағдай болған негізі. Алып қашу дәстүрімен. Ниеті болған, иә жігіттің бірінші рет амалын жасады. Бірақ ол кезінде келісімін бермеген. Екінші рет осы алып қашқаннан кейін барып, неке куәліктерін ұсынған. Дегенмен де енді бұл менеді басқа кісілердің сол заң жүзінде мүддесін қорғағандықтан бұлар толықпен жаңа келісімін бермеді ғой. Сондықтан бағдарламада оны толық ашып айта алмаймын. Дегенмен де осы жағдай жалғыз осы азаматтардың қасында бастарында ғана туындап жатқан жағдай емес. Бұл оңтүстік өңірде көп және жиі алатын жағдайлар. Бұл жерде жалғыз заң жүзінде ғана жаңағы жауапкершілікке тартылам демейді ғой. Әйел адамдар көбінесе қыз бала. Ол түскен ортаға өзінің сол жерде келісімін бермесе де басына орамал таққаннан кейін оны қоғамнан ұялғанынан қайтып келді деген аты болмас үшін көп жерде сонымен өздерін жаңағы басып еш жерге шағымданбайтын кездер болады. Даже осындай жағдайдың орын алып арыз шағым келтіріп ол үйіне қайтқанда да мысалға ертеңгі күні туыстардың көрші көлемдердің алдында менің абыройым түседі деген сондай намысты болады, намыстары оянады. Қазіргі жағдайға тоқталыңызшы Ақмарал ханым. Ол кісіні кейіннен Алматыға қашып кетті деп естідік. Енді қазір түсін түстеп барлығын ашық айтпай ақ қояйық. Қазір сот процесі жүріп жатыр ма? Жоқ, айтып отырмын ғой. Бұл бойынша ешқандай құзырлы органдар қылмыстық директор келмеді. Себебі екі тарап келісілген деген сондай неге
мәжбүр болды деп. Бірақ әлде жаңағы бейнеуде үндеуді көргеннен кейін күдік бар, я? Өз қалауымен ба деген. Жатақ көрдіңіз бе? Бағанағы видеоға тағы тоқталайық, Шахмарал ханым. Ол видеоны негізі сізден алып едік біз, я? Соны сұрағым келіп тұр қазір. Әлбек мырза, сіз видеоны көрдіңіз ғой, Ақмарал ханым, видеоны сіз негізі көрген едіңіз, я? Ол видеода нақты не айтылғанын сіз айта аласыз ба? Қыздың ол жердегі жағдайын айтып отырмын ғой, мен ешқандай мәлімет бере алмаймын. Әлбек мырза, онда сіз айтыңызшы. Міне, заң ешқандай жауап берген жоқ. Әйтеуір бір келісілді деген шешім қабылдады да болды. Істі жауап тастады. Сонда адам құқығы қайда? Егер расымен бұл адам ұрлап алып кетсе, зорлықпен, зомбылықпен ұстап жатса, сонда қалай? Тексер тауып алу мүмкін ба жалпы? Бұл адамды қай жерде екенін анықтау? Рахмет, сұрақ түсінікті. Енді бұл жерде қарайық. Бізде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде адам ұрлау 126-шы баппен көзделген. Енді бұл баппен қарастыратын болсақ, бұл бапта қылмыстық қозғалу үшін адамның арызы қажет емес. Егер де біз көретін болсақ, адамның ұрлап бара жатқан, жаңағыдай сіздер айтып отырсыз, бейнероликте немесе көшеде бір машинаға салып жатқан адам кетіп жатқан көрсек, біз қоңырау шалсақ 102-ге кез келген азамат. Осы көрермендерге түсінікті болып айтып отырмын. Кез келген арыздың қажеті жоқ. Полицияға хабарласқан уақыттан бастап, ол қылмыстық іс тіркеледі. Сол бойынша тергеу амалдары жүргізіледі. Енді әкесі арыз жазды ғой, оны тұтқалады, тексерілмеймін сонда енді. Қылмыстық іс қозғалды ғой. Әкесі арыз жазылды, ол бойынша қылмыстық іс қозғалды қазір. Сол қылмыстық іс аясында ары қарай тергеу амалдары жүргізіледі. Ол жерде екі жаңағы анасының жаңа айтып отырсыз, қатысы бар ма, жоқ па, сол қылмыстық аясында ол тексеріп тергеледі. Негізі мен ойымша 15 жасар қыздың өзін тұрмысқа беруге ықтияр болып отырған шешесінің өзі қылмысқа тарту керек. Енді ол өйткені анасы өз 15 жасар баласын тұрмысқа беруге алмайды біледі ғой. Ол заң білмеймін деген бәрі өтірік сөз ол. Иә, дұрыс айтасыз. Қалай білмейді ол? Заң білмеу деген заңнан жауапкершіліктен құтқарылмайды. Сондықтан да қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалған. Сол қылмыстық іс аясында осы барлық адамдардың, осы қылмыстық іске қатысушы адамдардың барлығының дәйектері анықталатын болады. Енді қазіргі мына жағдай бойынша, егер де жаңа айтып жатырмын, кез келген қыз алып қашу фактісі бізде... Біздің көрермендер әлі күнге дейін түсінбей жатыр. Сіз жауап бердіңіз бұл сұраққа екі мәрте. Жоқ, оны сұрап тұрған жоқ. Бақыт болмаса да түсінбей жатыр. Әйел жаңағы мамасына, анасына сонда ар жазу керек па біреу? Оған бірнеше рет жауап бердіңіз. Бұны көрермендер көрмей жатыр, естімей жатыр. Қазір енді тағы да толықтырып айтайық, бақыт болмаса да түсінбей қалған екен. Белгілі бір кәмелетке толмаған балаға, баланы сатып, я болмаса осындай саудаға айналдырып, жыныстық қатынасқа мәжбүрлеу туралы біреу міндетті түрде арыз жазу керек пе? Жоқ. Қараңыз, бұл жерде біз егер де факт белгілі болатын болса, екі жаңағы кәмелет жасына толмаған жасөспірімдердің арасында қарым қатынас, жыныстық қатынас болған, белгілі болғаннан кейін қылмыстық іс қозғалды. Шешесіне де қатысты жауап бердіңіз, тағы да қайталаңызшы, шешесіне арыз жазылған, жазылу керек па? Шешесіне осы қылмыстық өкілі деп тұрсыз, ал ана ретіндегі жауапкершілігі қайда қалды? Жауапкершілігі соның барлығы осы қылмыстық іс аясында. Бірнеше рет жауап бердіңіз, соны естідік. Анасын да қылмыскер ретінде жауапқа тартуға болады. Сол қылмыстан қылмыстық іс заң бойынша қандай жауапқа тартылу мүмкін ол кісі? Енді 15 жасқа дейінгі қызды тұрмысқа беруге болмайтын білмеген екен жарайды. Ол өзі жаңағы біліп, сезініп баласын сатып отырса ақшаға, онда бізде адам саудасы. Онда бастапқыда негізі ол неше жылға жауапкершілікке қандай жаза болуы мүмкін? Ақмарал ханым, сізде де ақпарат болса заңгер ретінде. Мұнай ғойын, да, жалпы адам ұрлығы Қазақстанда жоқ емес, бар. Ол тек қана мысалы бала ұрлау ғана емес, мысалы қыздарды мәжбүр түрде жезікшілікке сатып жіберу деген бар. Көп жағдайда сондай нәрсе, шетелге алдап жіберу деген бар. Мысалы Дубайға дейді, анда дейді, Еуропа дейді, өтірік жұмысқа аламыз дейді, жақсы осындай әдемі келбетті қыздарды жұмысқа аламыз, айлығы жоғары, керемет жағдай жасап қоямыз деп. Біздің қазақтың қаншама қыздар алдап шетелге алып кетіп жатыр. Апарып барған жерден документ, паспортын, құжатын алып алады да, жезікшілікке саудаға салып жіберген. Бақтығызаның әңгімесінен кейін сұрақ, адам сату туралы қарайсыздар ма сіздер? Статистика жүргізіледі ма? Осындай шағымды түсіп жатыр ма? Мен өзім білетін сондай кісілерді естідім.
Дубайга сондай 30 кызды бирөө алдабап кетипти Казакстанда. Статистика жүргүзүлөт ма? Арине. Адам урлоо тууралуу. Адам урлоого боюнча статистика бар. Шетелге алып кеткен кыздар. Шетелге алып кеткен нақты бизде ондай Казакстан азаматы жок. Егерде кулдукка сатылган деген ондай фактылар келмеген. Жок, алданып калып отурган, алдан. Алдан ол алаяктык фактылар болуу мүмкүн. Алдап алып кетип өзү жумушка бардым деп сол жумушту канагаттанбаган. Бул башка маселе. Жакшы, жалгастырабыз. Азырге конагыбызды киргизип алайыкчы. Сая Абдыгали, осы этикет мектебинин директору, бурун соңду биздин келген Сая ханым. Абдугани біздің бұрынғы тақырыптарымызға келіп жүрген қонақтың бірі. Қош келдіңіз ортаға, дәл дөп келдіңіз. Естіп жатсыз ғой. Бақытбол Мырза, Айша ханым, қоғам белсенділері қазір осы адам ұрлау фактысынан бұрын қызды алып қашу дәстүрі бұрыннан бар екенін айтып жатыр, иә? Бірақ қазір саудаға айналып кеткенін және осы соңғы мәліметтерге сәйкес әлеуметтік желіде көрген шығарсыз, 15 жастағы қызын 600 теңгеге сатып жіберген шешесі туралы да ақпаратты сұрап жатырмыз. Жалпы қыздарды алып қашып мәжбүрлеп ұстау туралы сіздің ой пікіріңізді естейікші. Әрине, сәлеметсіздер. Жоқ емес, бар ғой бұндай. Қайырлы күн. Әрине, ондай нәрсе бар, бұрыннан болған және бар. Бірақ ол мүлдем дұрыс емес, ешқандай да дұрыс емес. Себебі ол біріншіден заң бұзушылық, екіншіден құқығына еніп кету ол адамның. Ешкімді ешкім бұл өмірде сатып жіберуге құқы жоқ. Алып қашып, басып алып қашуға мен мүлдем қарсымын. Неліктен бұл жерде бұл мәселені көтерген кезде неге ол алып қашып кетіп жатыр? Содан бастау керек. Не үшін? Оның себебі неде? Егер қызды көндіре алмаса, ондай болатын болса, қызға ұнаудың, қызды көндірудің, қызды былай айтқанда қызықтырудың кәдімгідей қыздың болашағына, өзінің бақытты болатына көзі жететіндей етіп этикаға сәйкес қылып, ер етіп сындыру керек дейсіз. Ер етіп өзін тәрбиелеу керек ер адамдар деп тұр ғой. Дұрыс, қаламаса алып қашып тұр ғой. Дұрыс айтып тұр. Қалшы өзара келісім. Егер келісім болатын болса, әрине оның күзілген басқа. Мысалы жағдайлары келмейді. Ұзға тұрған мысалы қыздың жағдайы келмейді, сосын барады да өздері сөйтіп келісіп. 15 жасар қызды анасы кәмелет жасқа толмағанға дейін тұрмысқа шығуға болмайтынын білмедім деп жатыр анасы. 15 жасар қызын тұрмысқа беріп, 600 мың теңгесін алып. Мына нәрсені айтайыншы, орысша айтқан кезде незнание закона не освобождает от ответственности. Жауапкершіліктен, білмеушілік, заңды білмеушілік жауапкершіліктен ешқандай босатпайды. Сондықтан мен білмедім деп айтасаған жеңіл сөз, оп-оңай сөз, солай құтыласаған. Әйтпесе заң барлығына да бірдей. 15 жасар баланы қалай ол тұрмысқа беруге мен білмедім деп айтады кез келген ана. Тіптен оқымаған ананың өзі де баласын ондай нәрсеге қимайды. Бұл жерде мен ойлаймын, жай ғана айтыласыған сөз деп. Біз тікелей эфирдеміз және экранның төменгі жағындағы нөмірмен бізбен әлі де байланыс орнатуға болатын тағы бір айта кетейік. Әлібек Мырза, Сая ханым айтып қалды жақсы, неге алып қашады? Осы алып қашуға барған, қадамға барған адамдарға тағы да қайталап өтейікші сұрақ, қандай жаза күтеді оларды және мәжбүрлеп ұстаса тағы екі еселенеді ғой. Заңда не дейді, Ақмарал ханым, Әлібек Мырза? Күн қалады ал қыздар жақсы, ал жігітке қатысты қандай шара қолданады? Бізде қыз алып қашу ол адам ұрлығымен. Яғни адам ұрлау 125-ші бап деп жаңа айтып өттік. Бұл жерде 4 жылдан 7 жылға дейін, егерде кәмелет жасына толмаған жас өспірді алып қашатын болса, 12 жылға дейін сотталады. Енді бұл жерде адам саудасы деп отырмыз ғой жаңады, алып қашып отыр, адамның бостандығына қарсы. Бізде заң өте күшті, заң күшейтілген. Бұл бойынша қылмыстық жауапкершілік толығымен жаңағы жеткілікті. Қатаңдығы жеткілікті деп. Жеткілікті, иә. Сонымен қатар. Мына бір сұрақ. Адам ұрлау фактісі бойынша Бақытбол Мырза жақсы мысал келтірді. Бірақ осы адам ұрлау фактісінің ішінде қызды алып қашу фактісі жоқ, оны жақсы білеміз. Арнайы бөлек қарастырылмайды. Ақмарал ханым, өзіңіздің пікіріңізді естейікші, бәлкім бөлек қарастыру керек шығар. Жоқ, қызды ұрлау деген ол бөлек қалай болады? Ол дәстүрде болған нәрсе, бірақ дегенмен қыз болсын, ер адам болсын, барлығы бір адамның, яғни адамға келіп теңеседі ғой. Сондықтан да оған бөлек бір заң шығарудың қажеттілігі жоқ, өйткені адам ұрлау фактісі да дәл осы дерекке қатысты арналған. Яғни өзінің келісімінсіз бостандығынан айырып оны
бір жерде ұстау сол бойынша. Сондай критериймен жазаланады. Сондай критериймен жазаланады. Бірақ дегенмен де бұл адам ұрлау фактісіне ең маңыздысы ұрланған адамның өзінің сол қарсы болғандығын дәлелдеу, яғни растауы. Осыған тоқталайын. Қалай дәлелдейді? Растауы. Ұялы телефоны жоқ, жағы алып қашқан қыздың да қолында ешқандай ұялы телефон жоқ, хабарласуға да мүмкіндік жоқ. Қалай іздейсіздер, қалай анықтайсыздар адамның қай жерде екенін? Яғни бұл жерде адамның ұрлау фактісі бойынша дерек тіркеліп, қылмыстық іс қозғалды ма, тиісті тергеу амалдары жүргізіледі. Сол уақытта жауапталған азаматтар ең бірінші іздестіру шараларын жүргізгеннен кейін сол жоғалған адамды табады ғой. Сол адам өзінің расында да еркінсіз алып кеткендігін растаса жауабымен. Яғни бұл жерде факт анықталады. Адам ұрлау жеке сөйлескен кезде ғана. Жеке, ал жеке көрсетпесе оны анықтауға да иә, анықтауға да мүмкіншілік жоқ. Бірақ әртүрлі жағдайлармен де келтіріп жатады. Мысалға егер олардың арасында ешқандай жақын қарым қатынас болмаса, енді бұл қыз алып қашуға байланысты ғой. Егер де екеу арада жаңағы некелерін тіркеу деген амалдары болмаса, просто жай жаңа қыздың ұрланып кету, содан кейін қандай жағдайда болсын жаңағы табылғаннан кейін ол адам ұрлау фактісі бөлек тіркеледі бәрібір де. Ал кейінгі уақытта оны тапқаннан кейін іздесу шаралары жүргізілгеннен кейін расымен де өзі айғақтап көрсетіп, осы кісі менің еркімнен тыс мені алып кетті осындай жерден деп жаңағы барлығын көрсетіп растайтын болса, онда тиісті түрде шара қолданады алып қашқан адамға, яғни адам ұрлау фактісі бойынша. Сая ханым, Бақтыбол мырза, Айша ханым, сіздің балаларыңыздың бар екенін білеміз, ұл қыздарыңызды тәрбиелеп отырсыз. Сая ханым, сіздің ұлыңыз қанша жаста қазір? Үлкенім 18-де. 18-де. Болашақта мысалы былай картинаны елестетіп көрейік. Қызды алып қашты, алып қашып алып келді. Сіздің батаңызды алған жоқ, сүйет болды, күйет, білмеймін ештеңе, ана жақтың тарапы қызда келісім беріп отыр, алып келді. Сіз не істейсіз анасы ретінде? Ең алдыменен мен айтайын сізге, менің балам, енді балаларыма мен кәміл, енді бірінші алла дейін, содан кейін кәміл сенімдімін, балаларым басып алып қашып келмейді. Себебі ең алдымен олар ата-анасының алдынан өту керек, қыздың ата-анасынан, содан соң әкесі шешсін. Яғни тәрбиені дұрыс бердіңіз. Ер жағынан да, әйел қыз бала жағынан да ата-ананың алдынан өтуі тиіс. Парыз. Олар біледі, егер де ондай нәрсе, тіптен достарының арасында да ондай сөздер болып жатады. Қазір менің үлкен ұлым бірінші курс оқиды, мысалы, арасында қалжыңдасып, сонда әңгімелер болып жатады. Алып қашуы бірдеңе деген. Сонда ол баламның өзі тоқтам айтып жатады. Әзіл күйінде болса да айтады. Олай ойнауға да болмайды. Себебі батасыз. Баланың отбасын жоспарлау дегенді ата-аналар қыз болсын, ұл болсын, мені ақ отыру керек. Сен жалпы осындай уақыт болады, сенде өзі уақыты бар, университетін бітіресің, оқуын бітіресің, содан кейін өзі тапқан сүйгеніңе қосарсың деген сияқты. Ондай теріс бата менен үйленген неке? Мысалы сондай нәрсе отбасын жоспарлауды балаға миына құю керек жалпы ата-ана. Тәрбиелеу керек бала. Тәрбиелеу керек қой оны. Жақсы, ол тәрбиені қоя тұрайық. Бұл болатын нәрсе емес ол. Қыздың құқығына тоқталайықшы. Міне, қызды алып қашты, бірақ қыз қарсы болды, ұрлап алып қашты, мәжбүрлеп ұстап отыр. Содан кейін енді теріс бата деп жатсыз. Одан кейін енді қыз неліктен қалып қояды мәжбүрлі түрде? Бақтыбол мырза, неден ұят, неден қорқады? Ар намысын ойлайды, әке шешесінің ар намысын, ертеңгі күнін ойлайды, сөгуден қорқады. Ата аналарының өзі кейде ойбай жаңа есікті табады. Ал жалпы қызға мен айтайын бір, мысалы әжелер барады да орамал тастап, орамал тастап, ондай нәрсе болмас үшін нәрселердің алдын алу керек қой. Қалай алдын аламыз? Ондай нәрсені қалай алдын аламыз? Мысалы, оны болдырмас үшін қызға 40 үйден тыю дейді. Қазақта сөз бар, қызды бөтен үйге қондырма, ер азаматты бөтен үйден тойдырма дейді. Осы ұстанымды менде 4 ер бала асырап отырмын, осы күнге дейін 4 балам бар, Аллаға шүкір, 4 балама осы тәрбиені ұстануға тырысамын менде. Себебі бұл сөздің астары өте терең. Ал көшеден, мектептен, сабақтан кейін тыс уақытта, күндізгі уақытта алып қашатын видеоларды көріп жатсыз, сол кезде қалай? Қыздың құқығы тапталып, ұрлап алып кетті. Енді өмір болғасын, қоғам болғасын, әртүрлі адамның деңгейі болғасын, ешкімнің үйіне қонаққа барған жоқ. Жоқ, қонаққа бар, жақсы, ешкім үйіне қонаққа, жазым дейік. Ол жазым, қарап отырсаңыз. Ондай болып жатқан жағдайда әрине қыздың өз құқы, кетіп қалу құқы. Мен ойлаймын, ол табалдырықты аттады, болды, бітті деп, ол жерде бүкіл өмірін, тағдырын қиып жіберуге болады деп айта алмаймын. Психологияға тоқталайықшы, Сая ханым. Қыздарға ұят болады, ойбай туыстарым не дейді, ата-анамның алдында қарап ет боламын, не деп қайтып келеді. Осы сұрағыңызға мен жауап берейінші. Осы қазір, осы бүгінгі қазір қоғамда алып қашу дәстүрін мүлдем тыю керек, жою керек. Менің дәстүрім.
Бұл баяғы 16-15 ғасырдың дәуірі емес. Қазір көз ашық. Адамдар оққан, зиялы, қауым, мәдениетті, қоғамды өмір сүріп жатырмыз, құқықты мемлекетті өмір сүріп жатырмыз. Нешін ондайға барымыз, нешін ол бала өмірін құрбан ету керек? Ондай болмау керек бізге, алып қашу деген. Алып қашса заңмен қатаң жазалану керек. Ондай болмау керек ешқашан. Әртүрлі адам бар, әртүрлі адамның деңгейі бар. Сондай жағдайларда жалпы бізде көбіне қыз балалар нешін қалып қояды? Біріншіден жаңағы ар ұят намыс төлейді, екіншіден айналасындағы адамдар кәдімгі әжелеріміз жолында жатып алады. Ой, бізде сөйтіп келгенбіз, талай адам өстіп үй болып жатыр деп. Бірақ екінің әлеуде біреу өйтіп жаңағыдай алып қашқан жағдайда өмір сүріп кетеді. Ал көбісі жаңағы бақытсыз болады. Сондайда айналасындағы адамдардың ішінде бір екі адам дұрыс балаға бағыт беру керек қой. Сен өз еркіңмен келдің деп айналайын деген айтылу керек. Өзіне сенімсіз адамдар сондайға барады. Егер өзіне біліміне, күш жігеріне, қайратына сауаты артуы керек. Ол өзінің сенімділікке алады. Бізде қазір өз түсінен келіп жатқан қоңыраулар көп екен. Біреуін қосып үлгерейік. Біреуін тілдесіп көрейік. Алло, қайырлы күн. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Айта беріңіз, байланысыңыз. Рахмет пікіріңізге. Жаңада біздің Айша ханым ол пікірді айтты. Егер келісіммен болса, жағдай келмесе, той жасауға, яғни екі орта келісетін болса, қыз алып қашуға неге қарсылық танытуымыз керек? Рахмет. Хабарласқаныңызға, әлде хабарласуларыңызға болады. Тікелей эфирдеміз, экранда көрсетілген номер бойынша қосылсаңыздар болады. Сая ханым, тағы да ойыңызды естейік, сөзіңізді бөлдік. Қыз алып қашу, егер келісімсіз болса, қыздың жазмыш деген нәрсеге тап болса, ол өзіне сеніп, болашағым әлі де бар, мен мәжбүрлі түрде, олар мен басы осылай басталса, мен алып қашса, мәжбүрлесе, әр жағы бақытты болмайтынымыз. Мен сіздерге бір мысал айтып беріңізші, менің сыныптас құрбымда алып қашты. Біз бірінші курс оқып жүргенде, жас күнде алып қашты. Кәдімгідей қарсы болды. Өзіміздің сыныптас бала алып қашты. Сонда арасында ол бала өзіне сенімсіз болған. Жаңағы қызбен ол сөйлесуге де дәті бармайтын. Содан ана қызды көтеріп алып кірді. Кәдімгідей мәжбүрлеп көтеріп алып кірді. Енді ол ауылда болғандықтан, ол уақытта ұялы телефонның жоқ заманы, ауылда хабар бірден таралып кетеді. Қыздың ағасы келіп, көтеріп алып кірсе, менің қарындасым табалдырық аттаған жоқ. Мен көтеріп алып кетем деп, көтеріп қарындасын алып кетті. Осы күнде сол құрбым менің көп балалы ана болып, бір отбасыны үйтіп, бақытты әйел болып өмір сүріп отыр. Осындай мысалдарды көрсе екен деймін. Одан кейін қыздар жаңағыдай, егерде бастарыңызға жазым түскен кезде, енді Алла сақтасын, әрине болып жатса, қорқпаңыздар. Өз бір Аллаға сеніңіздер. Ол жолда жатқан кемпір болсын мысалы енді. Жалпақ тілмен айтқанда кемпір. Ол әрине қарт жасындағы үлкен ана. Ананы аттап кетіңіздер айтпаймын. Жаңағыдай амалдармен шығуға болады. Көтеріп алып кірді ме? Көтеріп сіздің ағаңыз алып кетсін. Сіздің еліңіз бар, жұртыңыз бар. Сондықтан сұрау бар. Сұрау бар қыздардың. Қорқпаңыздар. Болашақтарыңызға сенімді болыңыздар. Тағы бір көрермен тілдесіп көрейік. Қайырлы күн, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Байланыстасыз. Естіліп тұр мекен дауысымыз? Алло, тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды жолдасаңыз болады. Үзіліп кеткен сияқты, иә? Тағы айта кетейін. Мысалы, қазір айтып жатырмыз, мүлдем алып қашудыға қиым салу керек деп. Қыздарда жас қыздарға оны нақты жеткізу керек. Оларда бір қорқынышты сезім пайда болуы мүмкін. Әке шешемнің жағдайы келмейді ұзату жасауға. Мені неге, егерде бұл алып қашу заңына қиым салынатын болса, мен қалай тұрмысқа шығам? Отырып қалу қыздардың саны көбейіп кетуі мүмкін, мысалы, осы қорқыныш есебінен. Сондықтан қыздар жаңағы ұзату деген сөз, кәдімгідей ұсырап жасап 500 мың адамға, тіптен 300 адамға той жасаудың қажеті жоқ. Ата-анаңыздың батасын алып, өзіңізден, мысалы, шариғаттың өзінде не айтады? Күнделікті ішетін тамақтарыңыздан артық бір-екі тамақ жасап, өздеріңіздің жақын ағайындарыңызды, жақындарыңызды шақырып, батасын беріп, қызды шығарып салыңыздар. Міне сол ұзату. Сондықтан қыздар еш уақытта қорқпаңыздар.
Бір Аллаға сеніңіздер, және де махаббаттарыңызға берік болыңыздар. Сенімділік болу керек дейді. Біз бұл тақырыпты шағын жарнамадан соң жалғастырсақ, экраннан алыс кетпеңіз. Күні кеше Түркістанда тағы бір жағымсыз жаңалық шықты. Тергеушілер 25 жыл бұрын іс-түссіз жоғалып кеткен шетелдік қызды жақындарымен қауыштырған. Полиция үй күйсіз, құжатсыз жүрген 40-тан асқан әйелдің ісі келіп түскенін айтады. Өзбекстандық әйел Сарағаш ауданында жасырын құрылған притонда құлдықта болыпты. 10 жасында әкешесі Өзбекстан республикасына белгісіз біреулерге сатып жібергенін айтқан. Иә, осы іс бойынша Сарағаш полицейлері жан-жақты тергеу амалдарын жүргізді. Тергеу барысында сот-психиатриялық сараптамалары тағайындалған болатын. Оның жақын таныстарынан жауап алды. Полиция департаменті жүргізген жүйелі жұмыс нәтижесінде департамент қызметкерлері Өзбекстан республикасы Қашқадария облысы Шахрисабз ауданы Сарчамша ауылынан жәбірленушінің әке-шешесі туған туыстарын анықтап олармен кездестірді. Анықталғандай, жәбірленуші 17 жасында үйінен кетіп қалған екен. Ал жәбірленушінің құлдықта болдым, әке-шешім сатып жіберген деген уәждері дәлелін таппай іс тоқтатылды. Иә, қазіргі күнде адам саудасына қатысты шошитын ақпараттар өте көп. Бұл іс бойынша әкешесінің құлдыққа сатқаны анықталмаған, жоғалған әйел ата-анасына бекер жала жапқан болып тұр ма? Әсіресе ата-анасына осындай жағдайларда өтірік жала жабатын жағдайлар. Ақмарал ханым, сіздің тергеу кезіңізде жалпы практикада тіркелді ме мұндай мәселелер? Адам саудасына қатысты негізі жиі орын алып жатады ғой, бірақтан көбінесе осындай факторлерге байланысты іс тоқтатылып жатады. Яғни оның нақты жаңағы дәлелденбеуіне байланысты. Көп жағдайларда міндетті түрде адам саудасына қатысты болған мәселелер туындаған жағдайда ата-анасының нақты жаңағы ақшаға сатқандығы, оның сол ақша беру фактісі анықталғандығы жөнінде міндетті дәлденуі тиіс, расталуы тиіс дәлдемелер. Құр сөзі жеткіліксіз дейсіз. Құр сөзі жеткіліксіз болады. Ал үстіне жаба осындай өтірік айыптауы да мүмкін, иә, балалар ата-анасына мені сатып жіберді деген. Ондай кездесті ме? Болды ма мұндай жағдайлар? Фактілер болды ма? Негізі әрине бізде адам саудасы өзекті мәселе. Бұл бойынша жалпы қылмыстық кодексте бірнеше баптар көзделген. Былтырғы жылы 77 қылмыстық іс тіркелді. Ал енді мына сіздердің нақты жағдайларыңызды енді анық-қанығын тергеп тексеріп барып айтқан дұрыс шығар. Әрине. Тағы да бір айтып кетерім, қазір Ішкі істер министрлігінің бастамасымен адам саудасына қарсы заң жобасы әзірленіп жатыр. Осы сәуір айында парламентке жолданатын болады. Мемлекеттік органдардың барлығы мен қазір келісілді бұл заң жобасы. Бұл өте үлкен адам саудасына қарсы арналған өте үлкен заң жобасы. Бұл жерде бүкіл мемлекеттік органдардың, үкіметтік емес ұйымдардың атқаратын қызметтері көрсетілген. Яғни өзінің құқығы шектелген азаматтар қайда хабарласу керек? Бірінші кезекте оған қандай көмек көрсетілу керек? Қай жерде көмек көрсетілу керек, кімдер олармен айналысу керек, осының барлығы осы заң аясында көрсетілетін болады. Яғни заң күшейеді ғой. Иә, бұл заңда тек қана мемлекеттік органдардың қызметін ғана реттелу емес, сонымен қатар осы құқықтарын шектелген азаматтарға көмек көрсету, олардың ары қарай жұмысқа немесе баспаналы болу, уақытша соның барлық қамтылған үлкен заң жоба. Мен сіздерден, журналистерден болашақта осыған арнайы бір бағдарлама түсірсеңіздер. Адам саудасына қарсы, өйткені халық білсін, өздерінің құқықтарын білсін, өйткені көбінесе адам саудасы мысалы жұмыс баратта өзінің жаңағы құқықтарын білмегендіктен ақысыз жұмыс істеуге мәжбүрлі болды. Сондай жағдайларда олар кімге хабарласуға, кімдермен көмек сұрауға осы тұрғыдан біз уақыт тауып халыққа жеткізсек.
Енді осы өзіміздің мәселемізге тоқталайық жаңа. 15 жастағы қыз, басқаларда қызды алып қашса, қай жерге хабарласу керек, кім хабарласу керек, қыз қалай құқығын қорғай алады, соның барлығына тоқталып айтыңызшы. Енді қыз алып қашу фактілері бойынша жаңаны тағы да қайталап өтемін. Кез келген арызданушы емес, көрген азаматтардың сол жағдайды білген азаматтар хабарланса, қылмыстық іс қозғалады. Енді біз сіздер білесіздер 102 номері не хабарласып, ол полиция. Кез келген өңірде осы номер арқылы хабарласып, жаңағы жағдайды түсіндіріп айтуына болады. Бұл жерде жаңағы айтып жатырмыз ата-аналар деп, біз Ішкі істер министрлігі де бұл жастармен жұмыс істеуде күнделікті өзінің міндетіне алған, білім басқармаларымен бірлесіп, жоғарғы оқу орындарында, мектеп қабырғасындағы үлкен сыныптармен өте тығыз байланыста біз жұмыстар жүргіземіз. Оларға тәрбиелік сағаттар өткіземіз, оларға тұрмысқа шыққанда, немесе үйленген кезде қандай жағдайлар ескеру керек, қай кезде үйленген дұрыс болады, осының барлығын біз ақпараттандыру жұмыстар жүргізіледі. Ақмарал ханым, енді сіздің адвокат ретінде әсіресе қыздарға айтарыңыз болса, бағдарламаның соңына қарай өзіңіздің пікіріңізбен қорытындыласақ, қорқу немесе қыздар тарапынан ұялу деген дүниелер қаншалықты мұндай кезде қажет? Өйткені ол сіздің болашағыңыз, болашақтағы сіздің өміріңіз деген сияқты. Негізі менің айтарым, жас қыздарға өздерінің болашақтарынан ертең балта шаппау үшін міндетті түрде ешқандай ар ұятқа қарамастан, егер өзі қарсылық танытты ма, алып қашқан адамға қатысты тиісті шара қолдану тиіс деп ойлаймын. Себебі осындай жауапкершілікке тартқаннан кейін ғана өзінің еркінсіз осындай тұрмыс құруға негіз болатын жағдайлар ертеңгі күні азаяды. Өйткені осы көп қой әлеуметтік желілерде мысалға шығып жатады, қаншама мынау бейне роликтерді көріп жатамыз, қыздарды қалай еркінен тыс алып қашып жатады кездерді мысалға. Сол уақыттарда тек жалғыз бұл басыну ғана емес, ол психологиялық тұрғыда да ана отбасыға үйіне кіргеннен кейін өзін бас бастайды. Үйінен артынан келіп тұрған ата-анасына да қарсы бір нәрсе айтуға да ұялып қалады. Өйткені оған дейін көп жаңағы үлкен кісілердің барлығы әртүрлі жағдайды түсіндіріп айтып, миын улап тастайды. Сондықтан осы санасы уланбасын десе, қыздар өз болашақтарына балта шаппасын десе, өзінің ар намысын осы тиісті заң аясында қорғау тиіс. Және заңды қазірден бастап, Бақытгүл мырзадан сұрайыншы, Айша ханым, айбет беріңіз. Сіз бағана айтып қалдыңыз ғой, бір сөзіңізде жалпы алып қашуды негізі тоға қарған дұрыс болады деген сияқты. Жеңгетайлыққа да тоқтала кетейікші. Негізі жалпы кез келген адам ұрлау фактісінде оған көмектесетін өзге адамдар бар. Ал қыз алып қашу процесінде, таныстыру процесінде бұл жеңгетайлар деп айталамыз ғой. Осы жеңгетайлыққа қатысты қоғам белсендісі ретінде. Жеңгетайларда да негізі жауапкершіліктен құтылмайды. Ол қандай бір жағдайда қылмыстық дәлелденген жағдайда оларды да қылмысқа тартылу керек деп ойлаймын. Өйткені ана кісіні аздырып сол адамды апарып санасын улап өтірік алдап ана жастай мысалы тұрмысқа беріп жіберу, алып қашуға мысалы итермелеу оның өзі де қылмыс болып саналады. Жеңгетайлық қазіргі заман бізге қажет пе? Адамның тағдырымен ойнау ғой. Қазақта жақсы бір сөз бар. Үйде отырған қыздың жеңгесі жаман дейді. Енді осы сөзді қарайтын болсақ, басқа жағынан келетін болсақ, қайын сіңілісіне шын мәнінде, шынайы мәнінде жаны ашитын жеңгесі қайын сіңілісінің шынайы бақытты болуын ойлайды, соның амалын жасайды. Көшеден алып қашып кетудің амалын жасамайды. Ол қызға не үйрету керек? Анасы айта алмайтын ерлі зайыпты болған кезде тұрмысқа шыққаннан кейінгі өмірдің тәтті екенін жеткізу керек. Санасына қондыру керек қыздың қылықтылығын арттыру керек. Қыздың ер азаматпен қалай сөйлесу керектігін үйрету керек. Осы жөн-жосықты білдіріп, екеуін танысқаннан кейін орны менен бірақ қызға кәдімгідей ол бала күнінен тәрбиеленетін нәрсе. Бізде жеңгелер институты төмендеп кеткен ғой. Отбасы институты дер едім. Жеңгелер институты. Оның ішінде жеңгелердің жалпы қыз бала тағдырына ақылшы жанашыр болған ғой уақытында. Қазір сол жеңгені біз жау көретін болдық. Мына орыстардың заловка, зимение, головки деген нәрселесі біздің жеңгелерді олай қабылдамайды. Неге кейбір қыздар сөйтіп түсінетін болды? Негізінде олай емес. Қазақтың қызына жеңгесінен артық жақын ешкім болмаған. Жеңгесін қызға оны сыйлай алмады баста бөрік мен де белбеу деген ән бар ғой. Шын мәнінде қызбен
қыздың тағдырын женгесі кәдімге анықтаған ғой. Қызға қандай жағдай шығатын болса, оны алдымен ағалары жеңгесінен сұраған. Жалпы тарихта. Айша ханым, қазіргі жеңгелер сондай деп айта аласыз ба? Жалпы бұл жерде айтайын деген, мен қоғамның жауапкершілігі көтерілу керек қыз баланың тағдырына. Мен осыдан бірнеше жыл бұрын мынандай жағдайға куә болдым. Біздің қасымыздағы бір құрбымыздың қызын алып қашқан. Сол кезде алып қашқан кезде оның қасындағы құрбысы жол бермей, бұндай жағдайда болатын болса, онда мен алып қалыңдар деген. Сол кезде аналардың бәрі бас тартып, еріксіз қоя бергенде, сонда бұл жерде не? Бұл жерде құрбысының жауапкершілігі. Жалпы бүкіл қоғам осыған жауапкершілікті болу керек. Мына қыз баланың тағдырын ойлау керек та, мынау етіне аяқ астынан келіп тұр. Бұл тағдыры қалай болады деген мәселені біз ойлауымыз керек. Тек қана қыз бала әртүрлі жағдайда шыға қалуы мүмкін ғой, мысалы шыға алмай қалуы мүмкін ана жерден. Сол кезде айналасындағы орта ықпал ететін болса, бір минут. Университет бітіріп, дипломымды алып, қызыл диплом алдым деп әжеме келдім. Сонда менің әжемнің айтқан, әжем менің Мұхтар Әуезовтің шәкірті болған. Апам айтты, Айсая деді, бір ауыз сөз айтайын саған, есіңде сақта деді. Үйде отырған қыздың жеңгесі жаман деді. Апам маған үлкен бір аңыз айтып берді. Сондағы түсінгенім, түйіп кеткенім. Мен үйде отырсам, осы бойда тұрмысқа шықпай қалсам, үйдегі жеңгемді жаманатты етеді екенмін деген ниетпенен бірден қалаға келіп жолдасыма, мен тұрмысқа шыға дайынмын. Қазір алып кетсең де дайынмын деп. Жақсы ой айттыңыздар. Тұшымды ой пікірлеріңізге де рахмет. Уақыт өкінішке қарай. Рахмет. Бақыт болмаса, уақыт өкінішке қарай. Қысқа жақсы ойларды айттыңыздар. Ең бастысы біздің қазағымыздың салт-дәстүрлерін бұрмалап кетпесе екен қоғам. Осындай пікірді түйдік. Назарларыңызға рахмет. Ертеңге дейін қоштасамыз. Сау болыңыздар.